маңғыстау облысындағы балабақшылар мемлекетке 70 миллион теңгеден астам шығын келтірген 12 екі жекеменшік келмеген балалар үшін де бюджеттен қаражат алып отырған бұл заңсыздықтарды жергілікті прокурорлар анықтады сондай ақ үш мемлекеттік балабақшаның есепшілері қазынаның 25 миллион теңгесін жымқырды деген күдік көлінді. тексеріс барысында аталған мектепке дейінгі білім беру мекемелерінде санитарлық норма өрт қауіпсіздігі шараларының сақталмаған белгілі болды бұдан бөлек білім мен медициналық қызметте талапқа сай болмай шыққан осылайша қадағалаушы органның өкілдері бөбекжай басшыларына 100 миллион теңге айыппұл салды айта кетейік бұл өңірде 3 мүмін анастан бүлдіршін балабақша кезегінде тұр